Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы өткенді қайталау. Сабақтың мақсаты сұрақтар мен жауаптарды құрастырамыз. Түрлі жағдаяттарға, қарым-қатынасқа түсу, тілдік және каллиграфиялық нормаларды сақтаймыз. Өткен сабақтардағы сөздерді қайталайық. Ертегі. Мультфильм көреді. Қызықты. Не туралы? Қошақан. Құлыншақ. Сүйкімді. Қора. Лақ. Сараң. Тапқыр. Қалай? Мұрт. Тырнақ. Тырнайды. Қарғыбау. Құлақ. Құйрық. Ақылды. Ақ. Тігінші. Ай. Бұл сөздерді орысшаға аударыңдар. Келесі тапсырма. Балалар, мәтінді мұқият тыңдаңдар. Орысшадан қазақшаға аударып, сұрақтарға дұрыс жауапты белгілейік. Әлібектің жеребенок и ягненок бар. Құлыншақ милый. Ягненок әдемі. Әлібек поет песни. Құлыншақ пен қошақан танцуют. Жеребенок и ягненок достар. Әлібектің жеребенок и ягненок бар. Здесь, ребята, написаны слова на русском языке. Их нужно перевести на казахский язык. Қазақшаға аударып, сөйлем құрастырыңдар. Енді тағы бір рет оқып шығыңдар. Мәтіннің соңында 3 сұрақ бар. Сол сұраққа жауап табыңдар. Бірінші сұрақ. Құлыншақ пен қошақан кім? А. Дос. Ә. Сыныптас. Б. Әнші. Екінші сұрақ. Әлібек не айтады? А. Ертегі. Ә. Ән. Б. Сөз. Үшінші сұрақ. Қошақан не істейді? А. Домбыра тартады. Ә. Ән айтады. Б. Билейді. Ал енді мәтінді тағы бір рет оқып шығыңдар. Өйткені келесі тапсырма осы мәтінмен бірге байланысты болады. Әлібектің құлыншағы мен қошақаны бар. Құлыншақ сүйкімді. Қошақан әдемі. Әлібек ән айтады. Құлыншақ пен қошақан билейді. Құлыншақ пен қошақан достар. Келесі тапсырмада балалар, мәтін бойынша суреттерді ретімен белгілеңдер. Суреттерді ретімен келтіру керек. Мәтін бойынша бірінші сурет қай болуға тиіс? Тексерейік. Бірінші сөйлем болды. Әлібектің құлыншағы мен қошақаны бар. Ол
бізде екінші сурет болады, иә? Бірінші сөйлемге сәйкес. Екінші сөйлем. Құлыншақ пен қошақан. Жоқ, құлыншақ әдемі, қошақан сүйкімді. Жоқ, құлыншақ сүйкімді. Ол екінші сөйлем болады, иә? Бесінші сурет. Ал қошақан әдемі. Ол үшінші сөйлем. Төртінші сурет болады. Келесі, төртінші сөйлем. Әлібек ән айтады. Бұл үшінші сурет. Келесі сөйлем. Ең ақырғы сөйлемі. Құлыншақ пен қошақан достар. Жақсы. Келесі тапсырмада келесі тапсырма ол логикалық тапсырма болады. Мынау кестеге қараңдар. Кестедегі әр бағанды қажетті сөздермен толықтырып жазайық. Дәптерге жазайық. Бірінші бағанда қараңдар. Қошақан, мысық, құлыншақ. Екінші баған. Күшік, құлыншақ, қошақан. Үшінші баған. Мысық, құлыншақ, күшік. Төртінші баған. Қошақан, күшік, мысық. Ал енді балалар, бірінші бағанда қандай сөз жетпейді? Басқа бағандарға қарағанда қандай сөз мұнда тұруға тиісті? Күшік, дұрыс. Күшік деген сөз мына жерде тұруға тиісті. Өйткені қошақан, мысық, күшік, құлыншақ. Келесі бағанда қандай сөз жетпейді? Дұрыс балалар. Мысық деген сөз. Мысық деген сөз мұнда тұруға тиіс. Келесі бағанда қандай сөз жазу керекпіз? Қошақан. Дұрыс, қошақан деген сөзді жазыңдар дәптерге. Келесі төртінші бағанда қандай сөз жетпейді? Құлыншақ деген сөзді мына жерге жазуымызға тиіспіз, иә? Дұрыс балалар. Жақсы. Ал енді үй тапсырмасы. Оқулықта 73-ші бетті ашыңдар балалар. Сол бетте сары кестеде білгенге маржан деген өлең бар. Сол өлеңді жаттап келу керек. Тыңдаңыздар. Түйенің төлі ботақан, қойдың төлі қошақан, ешкінің төлі лақ, жылқының төлі құлыншақ, сиырдың төлі бұзау. Төль деген сөз переводится детеныш. Значит, в этом стихотворении, ребята, говорится о детенышах животных. Түйенің төлі. Детеныш верблюда. Ботақан. Или же бота. Это верблюжонок. Қойдың төлі. Қошақан. Детеныш овечки или барашка. Это ягненок. Қошақан. Ешкінің төлі лақ. Детеныш козы. Это козленок. Лақ. Козленок. Жылқының төлі құлыншақ. Құлыншақ переводится, ребята, жеребенок. Детеныш кобылы, лошади, да? Называют его құлыншақ, жеребенок. И детеныш сиырдың төлі бұзау. Детеныш коровы – это теленок. Прочитайте это стихотворение дома несколько раз и постарайтесь запомнить его. Второе задание.
Өзіңнің үй жануарының суретін сал және оған ат бер. На альбомном листе А4 нарисуйте свое любимое домашнее животное и назовите это животное. Дайте ему кличку. Ал енді сабақтың соңында рефлексия жасаймыз. Егер сіздерге сабақта көңілді болды, қызықты болды, көп нәрсені үйрендім десеңіз, бірінші смайликті басасыз. Егер аз нәрсені үйрендім десеңіз, түсінген жоқ десеңіз, орта түсіндім деп, онда екінші смайлик болады. Үшінші смайлик, еш нәрсе түсінбедім. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.